Жыл сайын еліміздің қыркүйектің соңғы жексенбісінде еңбек күнін тойлайды. Бұл дегеніміз Қазақстанның дамуына күш жігерін жұмсап, жетістікке жеткен барша еңбек адамдарына лайықты құрмет деп білеміз. Бүгін осыған орай өнегелі ғұмыр, өрелі еңбек атты кездесу кеші өтті. Кездесу кешіне еңбегімен ел құрметіне бөленген адал еңбектің иесі, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, құрметті журналист Бекет Момынқұл қатысты. Бекет Момынқұл Жуал ауданының тумасы, облыстық Жамбыл телеарнасында табысты еңбек етіп, бас редактор, одан кейін директор қызметтерін абыроймен атқарды. Кейін Знамя Труда газетінде басшы болып, сол жерден зейнетке шықты. Дегенмен әлі де өмірлік тәжірибесін жастармен бөлісіп, бүгінде Бауыржантану орталығында құнды мәліметтер табу жолында еңбек етуде. Осы жастармен кездесіп қаламыз ғой, көп кездесулер болады. Сонда мен айтатыным, біз қазақпыз. Бір-бірімізді қолдай жүрейік. Қасында мұны құрбың бар, мұны қасында досың бар, кішкене сәл болса, бір жетістігі болса, соған қуана білу керек, сол қуана білуді үйрену керек. Сонда ғана біз ұлт боп ары қарай қалыптаса береміз деген әңгімені айтып, жоқ, жақсы қабылдады. Мен ойлаймын, мына өзі кітапхана, қалалық орталық кітапхана екен, соның осы 6-шы филиалы осында кездесулерді жиі ұйымдастырады екен. Бұларға үлкен рахмет. Оқырмандарға ардагер журналист қоғамда тек адал еңбек еткеннің ғана шынайы құрметке ие болатыны туралы, оған түрлі мысалдар келтіру арқылы ғибратты әңгімелерін айтты. Өмірлік ұстанымдары, шығармашылығы туралы қойылған сұрақтарға жауап берді. Өз кезегінде өнерлі балапандар да ән айтып, мың бұрала би биледі. Сондай кездесуде әр түрлі кәсіптер туралы, еліміздегі әр аймағындағы табысты адамдар, еңбек ардагерлері туралы, кеш қонақтары туралы мақалалар мен әдебиеттер қойылған әлемнің әміршісі адал еңбек атты кітап көрмесі ұйымдастырылып таныстырылды. Шерхан Дәкен, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.